Кеш жакшы болсун. Эфирде Караша Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниясынын ногой белгиси берем соң хабарлар. Республикадын ямагатчылык палатасында миллетлер эм динлер байлыгы Россия яңы яшау аллерде деп аталган ийин озду. Караша Шеркеш республикадын гуманитарлык тергеулер институту өзүнүн 90 жылдык мерекесин белгиледи. Ногай өкмөт театрынын актерлары аскершилердин балаларына саваплык кепти спектакль көрсөттүлөр. Мына күндөрдө Шешен республикадын Шылков районунда туган йигит эрдесибиз врач-анестезиолог Шамиль Шамбетов Луганск областында эткен кулугу үчүн яшауды саклаганы үчүн деген белги менен саугаланган. Шамиль өзү 3 баладын атасы, врачлардын айылында туган. 2 аярта өзү ыркы менен Украинада аскершилик яслардын яшауларын куткаруу үчүн кеткен. Ахмат батальонунун көплөгөн йигитлери ишинде ол өз кесиптик усталыгын көрсөтүп, күн сайын бызым катты яраланган яслардын яшауларын саклайды. Дагестан республикадын Ногай районунун яшоушусу тамада лейтенант Жават Мамутов Украинада спецоперацияда катнашып көрсөткөн батырлыгы үчүн Суворовдун медалине тийишленген. Жават Мамутов боевиклердин 7 оперативли штабын, 1 аскер аэродромду, 3 ПВО системасын ракета менен аткан. Жават Мамутов Тереклі мектеп ауылынын Жэнебеков атлы орта мектепте окуган. Санкт-Петербург каладын аскер академиясын кызыл дипломга бүтүргөн. Адилхалк ауылының зеленый хутор яшаушылары Украинадағы аскершілерімізге қолласпаға сүйіп, өз ярдамын еттілер. Хабарлайды ауылдың яшаушысы Земфира Пшынатова. Біздің еліміз қиынғы заманларды өтіп тұры. Украина ерінде Россия аскершілерінің сыдраларында спецоперацияда біздің Ноғай районынан да ясларымыз қатнасады. Оларды демеулеу, көтеру мұратпан біз Адилхалк ауылының зеленый хутор кварталының яшаушылары өз ырқымызбан оларға ақша амалын дейдік. Айтпаға бұ ой біріншілей Майя Мамбетова келген еді. Ноябрьдің ортасында халқылар ара яқшылықтың күні белгіленді. Сол күн Майя WhatsApp-тағы группаға разы болсаңыз, Украинадағы ясларымызға бір ярдам етейік деп тілек салды. Біз ол затты мақыл көрдік. Ноғай районынан 4 ясқа, Балтауынан 1 ясқа қолымыздан келгенше ақша едік. Донбасты әм Украинады националистлерден босату бойынша спецоперацияда әскершілеріміз бәтірлікті көрсетеді. Ястарымыз сау-саламат үйлеріне, әйелеріне қайтсынлар. Озган имада Караша Шеркеш республикадын ямагатчылык палатасында миллетлер эм динлер байлыгы Россия яңы яшау аллерде деген атпан төгөрөк стол кебинде амалама озду. Толук хабар Алимат Матакаевадын берүүндө. Ямагатчылык палатасында узган миллетлер эм динлер байлыгы Россия яңы яшау аллерде деген амаламадын озгарылуунун биринчи маанисы ул алгы дүйнөдө этноконфессиялык каупсуздукту тутуу, тынчтыкты саклоо суроолору болдулар. Бу амалама Караша Шеркеш Республикасынын халкларынын этномаданиятын өрлөндүрүү эм халклар ара достукту тутууга каратылган өкмөтлүк программасынын калыбында өттү. Ону миллетлер силери баспа эм көлөмдүү билдирүү амалары министерствосу сунулады. Если мы посмотрим на нашу необъятную страну, то Сосындай дережелі төгірек сыпрадың ұзғарылуы тағы да бір кере оның манелігі бірінші шеретте яс адамдар арасында манелігі ақында шатлайды, деді өз сөзінде Ислам маданиятын демеулеу фондының тамадасының маслағатшысы Москвадан келген Алексей Петров. Корни неправильны. Поэтому я считаю, что то, что сегодня проводится такой круглый стол, он в первую очередь подчеркивает значимость того, что все-таки семейные ценности – это основа духовно-нравственного.
нравственного воспитания, в первую очередь, молодого подрастающего поколения. Во вторую очередь, это сохранение традиционных ценностей и нет продвижению ЛГБТ-идеологии. Это в первую очередь. То есть семья, она должна оставаться семьей, и традиционные ценности, они всегда должны оставаться традиционными ценностями. Конференцияның барысында мүлетлер ісілер баспа әм көлемлік білдіру амалары бойынша республикадың министр Альберт Кумуков, оның орынбасары Ислам Кубиев докладларын еттілер. Некоторые молодые люди, я опять же не хочу их обвинять, они ориентированы на западные ценности. Сөйлігі заманда көп ясадемлерге тыс қыралардан келген маданият көрім болады. Мүйкінішкі өзіміздің әдеттегі маданиятымыз, балықларымыз азыздан тайып барадылар. Ені сол заттан біз күрес бардырма керекпіз. Ауыл затты йоғалтияқ үшін бірінші шеретте өзіміздің әдет йоларымызды маданиятымыз сақламаға тиесілі, деді Қараша Шеркеш Республикасының мүлетлер ісілері баспа әм көлемлік білдіру амалары бойынша министрінің орынбасары Ислам Хубиев. Түгірек сыпыраның құлығында сондай болып, республикамыздың маданият министрі Зурапа Гирбов, Қараша Шеркеш Республикасының ямағатшылық палатасының башысы Елена Ляшова, ямағатшылық біруінің тамадалары, Қараша Шеркеш өкіметлік университетінің ректоры Таусултан Узденов, Россияның белгілі әлімлерінің бірісі Кавказавет, Исламовет, Ахмет Ярлыкапов еменді де көплеген әлемлер ортақшылық еттілер. Бүгінгі күнде бізім көп мүлетлі қыралымызда тіл бірлікті сақлау бас әсаплардың бірісі олып қалады. На Кавказе в основном живут большее количество, значит, и мусульмане, и православные, разные нации. Бізім Кавказда алып қарағанда мұнда ақыр түрлі мүлетлер яшайды. Қараша Шеркеш Республикасы, Дағыстан, басқа регионлар өмір-өмірі түрлі мүлетлердің ортақ жұрты болып келгендер. Тіл бірлікті, достықты тұту Кавказда үлкен мәнге жүргізген ислам дінінде адамдарды мүлеті бойынша айырған харамыз болады. Ем біз дін әрекетшілері әрдайым бұзатпан күрес бардырамыз. Отдаем должное внимание, чтобы национализма не было. А национализм в исламе – это харам, это запретное. Мы, в свою очередь, стараемся объяснять, что национализму нет. А сегодня это очень актуально. Сейчас идет спецоперация и на Украине. И мы должны все воедино, как единый кулак, значит, собраться вокруг нашего президента Российской Федерации, верховного главнокомандующего Владимира Владимировича Путина, сплотиться и держаться вместе. Мүлетлер әм дінлер байлығы, Россия яңы яшау әлерді деген амалама өзінің құлығын неше бір тематикалық бүліклерді бардырды. Алимат Матакаева, Мадина Каракетова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бо амалламаға деп Москвадан келген Ахмет Ярлыкапов сол оқын бізім студиямызда йоқлады. Оныман Алимат Матакаева йолғысты. Қош кедіңіз. Ахмет, сау болыңыз келгеніңізге. Әрдайымда сізді үйкені үйрек телезумен сақылаймыз. Сізбен бек қуанамыз, расат ағанымызға. Неге десең, сосындай иконерден келген, иконерді ісілейт аған адемнің сөзлерін, оның ізлеулерін тыңламаға біздің мүлетімізге бекте қызықлы болады. Сіз келгесі бір икон манемен, бізде мұнда төгірек сыпыра ұзады, төгірек стол ұзады. Ол әлбетте бағысланған, со біздің мүлетлер ара айқасларға, сөйлегі заманда дінлер ара, мүлетлер ара айқасларға, ем олардың сұрауларына. Сіздің сөзіңіз не затқа бағысланған? Амансыз ба? Мен де бек қуанып сізге келемін. Әрдейімді біздің ноғай тілде телевидение көп жоқ. Сізді сүйіп қараймыз, Аллаға шүкір, сөйлі YouTube-та да болады, қайда да болады. Көп сау болыңыз сөйтіп шығатағаныңызға. Бұл дұрыс айтасыз, 18-інде міне Черкес қаласында шыт төгірік сыпыра озғарылайық. Мен де өзім сөзімді со бізім халықлар ара айқаслар ақында міне сөйлігі заманды сіз білесіз, біраз қиын заман болып тұр. Украинадан да тұра, неден де тұра. Өзекті со болатан затлар халықлар ара айқасқа да шығады. Неге десе міне Ресейдің яулары біледілер Ресейді көп халқы яшайтаған. Со көп халқы яшайтаған ерде халқлардың арасына кішкей талас кіргіздейік деп шалыс атағанлар да көп.
Вот, со бек терин мәселелер яшауға келеді. Солардың ақында да сөйлеп боламын, шөту керек спорада. Қайтып озатлар мұнан айқаспаға керек. Біріншілей, не болай атқанын қайтып, со халықтардың арасында болатаған қиынлықларды яулар қолланатаған, қайды нелер етедіған, со затлардың ақында ашық кепті, міне коллегалар келек, коллегалар мұнан сөйлеп, не зат етпегі болады. Қайтып бізім халықтардың арасында татымлықты сақламаға керегін. Халықлар тек халықлар ара тұл, дінлер ара айқасыларда. Ода бек мәнелі неге десе сіз білесіз. Тек бізде тұл, бізім қыралда тұл, міне Сау-дунияда ислам яқтан болатаған қиынлықларды да қолланадылар сіз білесіз. Мында бізім Керу Кавказда ислам діні бек көп, соның үшін масалалардың ақында да сөйлейік біз алла бұйыртса. Сау болыңыз, бүгін келгеніңізге. Сосында қызықлы әлеумет ару хабарлар айтқаныңызға сізді енді де сақылаймыз, енді де елуқысларымыз көп болар деп сенеміз. Сөйле болса, рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Супер сейл в 585 золотой. Супер скидки до 70% на все. Обручальное кольцо с бриллиантом по супер цене от 8544 рублей. Все цвета и пробы золота. Успей на супер сейл в 585 золотой. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года также со скидкой. Без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск с 1 по 5 декабря. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые любители театра! 8 декабря Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает вас на спектакль «Прибайкальская кадриль» по пьесе Владимира Гуркина. Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской республики и 95-летию театра. Режиссер Валентин Бирюков. Спектакль состоится на сцене Госфилармонии в 18:30. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 28 ноября по 2 декабря проводит дни открытых дверей. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию, анонимно пройти тестирование на ВИЧ по адресу город Черкесск, проспект Ленина, 144А, здание бывшего онкологического диспансера. Телефон в Черкесске 20-45-29, телефон горячей линии 8-800-200-0200, 8-800-555-49-43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача – защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты, как никогда, важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно, ну, очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух! А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Ни один ребенок в России не приобрел ВИЧ в детском саду или школе. Вот
Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешел в нашу школу, тот и сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 165 43. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением «Налоги FL» или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Озғанимада сы белгісі ордендің иесі Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институты өзінің 90 йыллық мерекесін белгіледі. Терен манелі ізлеулер ісін жүргізген әлімлерді республикадың басшылығы, ямағатшылық ем өнершілік әрекетшілер құтладылар. Толы хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметовадың репортажында. 90 йылдың ішінде бізім юрттың айтылған әлімлері әр кімі өзінің тармағында бейік етімсілер тапқанлар. Тарих, тіл, әдәбиет, саният, фольклор яғынан онлаған әлімі мақалалар язып. Ресейді ем оның тұсында халқлар ара әлімі амаламаларда қатнасып. Республикадың мүлетлерінің әлімі байлығын бізім әлімлер көрсетеділер. Республикадың башысы Рашид Темризовтың атыман әлімі тергеу институтының құлшыларын правительство председателінің орынбасары Дмитрий Буаев құтлады, ем оларға сыйлы грамоталар ұзатты. 90-летняя дата значительная даже для человеческой жизни. Символично, что он проходит в 100-летний юбилей республики, что отражает важность и значимость гуманитарной науки для общества в целом. Карачаево-Черкесский институт гуманитарных исследований является первым региональным научным центром, который со дня своего основания занимается всесторонним изучением духовной и материальной культуры народов. Сыйлы грамоталарды алғанлардың санында атақлы ноғай әлімлер, филология әлімлерінің докторы Насыпхан Суюнова, филология әлімлерінің кандидатлары Мариям Булгарова, Софья Кукаева, Мурзият Найманова, Аминат Капланова, тарих әлімлерінің кандидаты Аминат Курмансейтова, саният әлімлерінің кандидаты Айна Черкесова. Қарашай Шеркеш әлімі тергеуі соң гуманитарлық тергеулер институты сосы елардың ішінде қайдай икон құлық етеді анақында, бүгінгі әлімлердің қосадан өліслері ақында институттың башысының ісін ергістуші Ирина Шербина хабарлады. Институт өз құлығын басалғанлай, оның әлімлері бізім ұлы өкметтің яшауыман айырлысығыз болғанлар. Ұлы аталық қауғада көплері ядынларын бергенлер. Еңіл болман озған өмірдің 90-шы елардың өзінде институт өз құлығын тоқтатпан. Бізім ноғай әлімлер тарихке, фольклорға, тілге, ем әдәбиятқа бағысланған фундаменталық әлімі құлықлардың авторлары боладылар. Олардың ісілерінің мәнесі күннен күнге өседі. Бек қуанамыз бүгінгі байрамға. Неге десең, бізге ол икон үктім. Бары халықларға да үктім. Неге десең, біз өзім білгенімізше, біз көп құлық істетеміз деп білеміз. Бүгінгі бізім әлімлердің ететан құлықлары бек икон моделі. Неге десең, ол келеек ясларға, балаларға, өсейек ясларға икон яшаудың философиялық сұраулардың мәнесінде шешпей болады. Неге десең, адемнің ішкі дүниесі бай болады. Тілді, дінді, әдетті, жолды білсе. Фарида Сидахметова, Алихан Лепшоков, Али Бостанов, соң хабарлар. Әлімлерге өз құтлау сөзін ноғай ел федералық мүллет мәдениет автономиядың Өр советінің басшысы Валерий Казаков телефон арқалы айтады. Научно-исследовательский институтта 90 йыл артта, ноғайша айтсақ, бүгінгі КЧР-дің әлімі үйдің бірінші директоры Балтаул Яс Хасан Булатук болған. Онан соң ноғайлардан Енвер, мен біліп, Енвер Жәнібеков, Жәнібекова Роза Хамидовна, Мурадин Биюков, тамадалық қызметті.
Есіме түсірдір Ашим Сейхалиев әм Рамазан Керейтов, олармын замандас болғандай, Баубек Қарасып пен София Жәнібекова мен менің атам мен анам замандасар әзілер. Әлбетті олардың күнінде әліміз әткен болып, қасыларды янларында тұрған болып, Абазалар, Қарашайлар, Шеркешлер, орыс әлімдер. Мы оларда есімге түсіп, оларға да дуа еттік әшешет. Сосындай жиынларда болсаң, ақылы адамдарды тыңласаң, қайдай бір әру кейфі болып, қуанып, қуанышқа да толасың. Айтып озыла керек, сол заманда, сол залдың ішінде белгілі айттырылған адамдардың арасында құшаққа сыймас, гүл шешекей буындай болып, біздің мәптеміз белгілі әліміміз Шайдат Курманулова, қарындасларым Аминат Курмансейтова, Софья Кукаева, Наспан Суюнова, Аминат Капланова, Айна Черкесова деп, ән басқаларда алдыма шықтылар. Ах, деп, ішімден өрендім, кілден қысқа яқыл, нәзік шешекейдей шекеуделі болсарларда, қарағайдай бойлы, арсландай жүреклі, Деңгіз дериядың толқынынан биік мамықтан жұмсақ ноғайдың батыр әлімбикелерімізге машалла дедім. Олардың сосындай батыр әсілер етіп жүргенлеріне Аллаға шүкір еттім. Әлгі заманда мен біліп 50-60 100 жылда озған болар, соның ішінде көрілмеген кітаптар сосы соңғы 10 жылдың ішінде баспадан ярқын асарлар болып, Баленше кітап яңыдан жаңыланып біне дүнияға шықты. Ярқын асарлар дегенім орыс тілінде «выдающиеся произведения» деп айтылады. Қарашай Шеркеш Республикадың Ноғай Үкімет театрының актерлары Старожевая станицасында орынласқан әскер кесегінде әскершілердің балаларына сауаплық спектакльді көрсеттілер. Толық хабар алдағы беруде. А ты худенький, тебе лучше питаться надо, чем мне. Так что ешь сам, а я же просто, я боюсь. Ну, где сыр? Где сыр? Где сыр? Ты его меня спрашиваешь? Ты его съел. Нет, ты его съел. Ты его съел. Сам сделал, а ты задина. Ты торт испортил, ты его съел. Я вообще где ваша доброта? Доброта? Да. Сейчас найдем. Сейчас найдем. Доброта! Юмарт, юрегі юмсақ, мысық, Леопольд, ем екі қытымыр бақылшы шышқанлар ақында ертегі көплеген балаларға яқшы таныс. Постановка Аркадий Хайттың белгілі сценарийіне негізленіп салынған. Спектакльдің режиссері Өзбекистан үкіметтің сыйлы мәдениет құлықшысы Вячеслав Маркович Бродянский. Өз туған күнін белгілеме сүйген Леопольдқа түрлі ораулар етіп, ямандықлар сағынған екі нәлет шышқан Азверин дарманын ізлеп, өзлері түрлі алабалыққа масқара түсудер. Спектакльге келген балалар болса, дүнияларын ұтып, икон қызы ғуман постановкады басынан соңына дейін мысығы үшін янлары ауырып қарадылар. Ноғай Үкімет театрдың актерлары қайсы қараушыдың алдында да ясы иконлер, яда балалар болсын, бары сұлыпларын ем ұсталықларын салып ойнайдылар. Там были дрожжи! Красная водочка! Ой, ну ты
Айтпаға Старожевая станицасында орналасқан аскер кесігіндегі мектепте 400 бала білім алады. Республикадың орталығынан алыс орналасқан яшарлық юрттың балалары мұндай маданият амалламаларды дайымды күтіп сақлап тұрадылар. Яқшылыққа, татымыққа, тіл бірлікке қаратылған ертегі бізім оқушыларға бек ярады. Актерлардың ойыны балалармен айқасып білуі бек ұсташа еді дейді орта мектептің тербиялау бойынша етекшілің орынбасары Людмила Суворова. Выражаем огромную искреннюю благодарность артистам за этот спектакль. Ноғай үкімет театрына икон мүсіреуімді, разылығымды білдіремен. Бізім мектепте әскершілердің балалары білім аладылар. Сау болсынлар, сабилердің кейфін көтерділер. Конечно, такие мероприятия проводятся редко в связи с ограничениями, поэтому это, наверное, первые после ограничений у нас такие мероприятия. Постановка была о коте Леопольде, и она учит, бо эртегі бізді чтобы жить дружно, быть добрым. Мне очень понравился спектакль «Кот Леопольд». Спектакль бек күлкілі еді, мысықпан шышқанлар бек ярады. Балалар, келіңіз, татым яшаяқ, деп эртегіде көп кер айтылғанша шышқанларды ойнаған Радионың Наджифем Нурадин Казаков постановкадың балалар үшін қайдай икон терен манесі бар екен айттылар. На спектакліміз татымлыққа үйретеді, балаларды үйретеді. Міне, мына ақ шашқандай болып, врыс болмаңыз деп, ару яслар, ару қыздар болыңыз деп, татым болып, бірлерімізді сүйіп, ойнап, күліп, қырап, яшаны созатқа үйретеді. Болатта балалар арасында бақыл етпеден етпеді сөйлері. Созат бақыл еткенден зат ару жұртқа нетпейді. Соңысын ойланма керек деген сипаттан бақылман алысып тұрған бала оңы өсіп қалақту. Сон үшін ярдам еткен сайын өзіңе де ярдам қосылық дегенден себеп қайдам адамға қайдам бір сүйініп бір зияпет там сауға беремен дегенде де оны ақ жүрекпен берте енді сол бергенің екі қабат үш қабат саға қайтақ деген ақыннан қайдам амандола деп басқа жағынан қарасаң ондай мысық мен үйде болса мен қуалаймын. Зато чемпионы мысықты шыққандар сыламайтын. Шыққандар ма елдас болу үйретті. Роллерді қалай үлестіңіз бі де бір-біріңізбен қиын еді ме шыққанларды ойды ма? Вячеслав Маркович Бразянский салған бізге на спектакльді Хайттың президентесімен. Бірташ нөп көліп тұрамын мен оны. Құрым айны яман роллерге салып тұрады. Мені бір положительный ролге салса екен. Йоқ. Мені мұна ұды вырзет салған мені бірге өкеміз, екі яман шышқан болып саған. Қайт фейтайымды? Режиссер өзінші қайсы актер, қайсы ролға келіскеніне көре, қайсы қайт ойналағына көре, сүйіп салатты бойланамыз. Сонадан себеп бізден сорапты сора йоқ, деп қаратты айтты, аға, сен наға көрсіп ақ шышқан боласың деді, маға қаратты сен мұры шышқан боласың деді, қай қайтып етті. Ол адамыр қайдашы режиссер дегенде адам сипатына, тұрысына, жүрісіне қарап аңлайдылар. Қайда міне мынау мынаға келіспеу керек, мынау мынаға келіспеу керек, анау мынау нетпеу керек, мынау нетпеу керек деп. Ол оқиды, қайтып болса да сол пьесада оқығанда вот что вызнал я, деп қарайды, и керек затты білмейді. Ең жарасы шышқан Нурадин деген. Сон үшін Нурадинді сері шышқан еткен. Деп бақыл етпесін деп, а то деп бақыл етпеу керек дейді. Рабет Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Қараша айының 27-сінде қыралымызда анадың күніне бағысланған амалламалар атқарылдылар. Айтпаға бұл байрамды Россия үкіметінде 1998 жылдан алып белгілейділер. Аналарға өз сөзін көп балалы ана белгілі шайыр Зухра Булгарова қаратады. Ата қан, ана ян дейді. Соға көре аталар қанын беріп, ару-ару сөзін айт өстірселер. Ана ян беріп өстіред балаларды. Сөйтіп, янын беріп өстірген аналарға затты айтайым. Кеткен аналарымыз бар осы ана дүнияға, ұшын дүнияға, Аллах соларға енет берсін. А сау аналарымызға Аллах ден саулық берсін, я Алла. Солар қасымызда заманда солардың әрбір сөзін, әрбір ойын, әрбір күнін, кешесін біз балалар сыйлап, көркілі етпеге шалыспа керек біз. Олар бар заманда, олар бізге икон түреу, олар бізге насып. Сол көрі сол насыпты біз сыйлап, көріп, сезіп білмей керек біз. Әрбір анаға бұл дүнияда
денсаулық, ұзақ өмір, балаларын қуанышын көріп, насыбын көріп яшаған күндерді сағынамын. Сылы олдасылар алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Қарашайының 28-інде Қарашай Шеркеш Республикада болытлы күн, Шеркес қаласында кеше ауа 4 градус, күндіз 7. Ноғай районда күн аралас кеше ауа 4-ке дейін, күндіз 8 градус иылы. 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+.